Күн яхшы болсын баалы радио тыңлаушылар, эфирде Қарашай Шеркеш үкіметтік телерадио компаниясының Ноғай бөлігі. Микрофонның алдында журналист Алимат Матакаева. Басылайымыз тарихтын бетлерін ақтарып деп аталған радио беруімізді. Көп өмірлердің бойында Керу Кавказ өзіне көп мүлетлі, ақыр түрлі тілі, дінлері түрлі болған халқларды бауырына басып келеді. Бүгінгі күнде бізім үртімізді дін, тіл, сипат пен басқаланатыған халқлар яшайдылар. Ем яшайдылар олар тіл бірлікте, ем достылықта. Ама басқалықлардан басқа болып, бізім халқларда байланыслар, ем ұсайтаған ерлерде аз туылар. Бұғын біз сондайда басқа, ем сондайда ұсас қазақлар, ем ноғайлар ақында хабарлақ боламыз. Қазақлар мен ноғайлардың байланыслары қазып қарағанда бек тереңге кетеділер. Оның ақында қазақлардың әскершілік атларда ноғай сөзлері, киімлері, байыр атлары, а ноғайлардың маданиятында бүтінді әдебиетінде айрым болып тұратаған қазақ ерлерді шатлайдылар. Орта өмірлердегі ноғай сөзінде қазақ шығып кеткен батырлар ақында ерлер де бар, а қазақларда ноғайлармен байланысты тарихлар аз туылар. Оның да басқа болып ноғай халқының тұқымлары арасында қазақ деген тұқымда күшкейті ол. Олардың еңді белгілелшісі Ноғай ел федералық мұданият автономиясының башысы Валерий Казаковпан сол айқаслар ем байланыслар ортақ тарих ақында хабарласпаға амал таптық. Валерий Сибирович, мне көптен бері мұрадым бар едім, мен өзімде мне қазақшылық ақында айтпаға Ноғайда қазақшылық ақында. Не десең, ені со сөз, со аңлам бек жиыр асады бізде. Мне оқсам қазақшылық кеткен, қазақ ерлар дейміз. Ноғайда целымды үйкөмір не бар сондай бөлік қазақ ерлардан сүзгенде. Сіздің тұқымыңыз қазақ болып болған себеп, әлбетте сіздің де бір байланысларыңыз болмай ойлап тұрмын, қазақшылық бар. Соның ақынан естігеніңіз бар болса, білгеніңіз бар болса айтсаңыз ары ғой. Аш бізге бізде Казаков деп мына сөйле советский заман кейін заман айтылған. А деп біздің тұқымға айтылатын еді қазақ ұлылары дейді. Қазақ ұлылары. Аша қазақ дегенде де ол үлкен теме бір күшәш. Тура айтасың, аша бізде қазақларға әрбірінде бізде өзінің ырғы, өзінің несі бар да. Бізде аталарымыз айтады, вообще де біздің тамырларымыз өзіміз қыпшақлар. А деп қазақ болатан біз мұны ең үлкен атамыз да. Сонан келеді бізде тамағымызбен бірге келеді. Тамағымыз біздің мына сөйле буква фадай. Мына латиницада фадай болып тұр. Аслын есімі фадай болып тұр үлкен. Ол, значит, несі аты оның, ну, шөміш тамға деп бар, ода фыға сөйтті, несі. А біздің неміздің аты Саразман ұя дейтар еділер, қартлар. Саразман ие, Саразман ие деп сөйлейдер, ағартлар, зат екен білмейміз Саразман ие екен. Ол да сөз сөзінен шықты бір бағы, неден зат Саразман ие деген зат екен ол деп сұрайдылар да, бұл тарақ тама деп бар, сөмш тама деп аттар бар тен, әрбір өзінде сол атын мен, а бізгін Саразман ие деп, бір ұзын ат бол көріне дөзді. Сонан сөз, балаларым бір өлер сон сора, сора үшін Саразман ие зат, мен атамдан сұраймен Саразман, ол білмейді. Еңгі көн ақайымыз Харун деп бар еді, мен атамым мен көрмін десе. Ем Махмуд деп бар еді. Екіне сол екі қарттан сол шешереміз түзілген заманда, мен өзім сол шешеремен асатқан заманда, сол мен қазақ деп дегенін деп, қазақ деп. Сол несін деп тамбадын дедім сұраған. А өзім сол заманда тамбадын аты болатын деп білгенде жоқпын, сұраған да жоқпын. Қызыл атты жазға жоқпын. Жазаман қаза деп соны жазып тұрма Казаковтар екеулері кеткен дейтін сол жерге келген сол жерге келген заманда сол жерден яққа уже бізге ана жақта жаза жазыптар несе жаза мына жақта қаза деп сол қазақ деп мына жерде сол қазақ деп тұрады соның соңы не де не кетті қазақтан бір деп біздің тамағымыздың аты сондай не фыдай болып тұратын Саразман ие а жазыптардың тамғасы сынық ие сынық тамға деп айтады сынық ие деп айтады деп тауарқыларымыз біздің мына жеріміз не сонан себепті сөйтіп сол қалған сол Саразман ие деп не қалған енді біреуді сұрағанды етпейміз азынан қайтты Саразман ие бір елесе көрі фыдай болып салақсың деп басқа қазықтарға салады да басқа біздеүрген заман басқа қазыққа салады
Саразбан тарихта, адабиятта белгілі адам болған. Оны тен қазақлардың жетекшісі деп те біледілер. Ама оның Ноғай Саразбан деген аты көп сұрауларды тудырады. Бұл атпан Валерий Казаков Әл Адабиат институтында оқитаған заманларда бірінші кере расады. Оның юық досы Василий Белокрылов, соңында белгілі совет жазушысы, 11 кітаптың авторы, оның тұқымына ес етіп, яз жазушыда өз үзілелерін етпеге дәурендірді. Мен жөн литературный институтта оқимын. Василий Белокрылов деп, мен бір литературный институтта вещи курс оқитан писатель бар еді, сол Донской писатель. Сомада, в общем, ну, язушылар нелер бұл қаптасамыз да, неде, общежитие да, неде, сон. Нау менен сурай, казакта, казаков да, мен казаулары деймін, казаулары. Ну, раданачальник у вас есть? Мен тыма, есть, деймін. Ну, у нас тамға называется, деймін. Раданачальник или не раданачальник, я не знаю, деймін. Но тамға у нас называется, деймін, Саразман Уя называется, деймін, тамға. Саразман Уя, деймін, да. А что такое Саразман, деймін? Саразман деген сөзді білмеймін, аңыз? Курский вокзалға кетіп отырды. Отырды деген заманнан айтады ма? Белокрылов. Ты дейді, этот, вот этот Саразман, вот это ты мне, когда приедешь, расскажешь ты мне это, что Саразман, у меня есть к тебе очень такое предложение там. Ну, дальше там узнаешь. Ну, Саразман у нас тоже известный, дейді, у нас тоже известный. Я хочу узнать, это что означает день. Это очень оказывается, что там известно. Ну, известный, с тобой связанный, известный, со мной связанный, известный. Ну, че я говорю? Ну, Сураймен. Саразман, да, что он не сумел, я ломанди, там она от найтами Саразман. А за таким блюмием, за что ты? Вроде блюмием. В общем, в Дагестане, неге, Аскер Мусаич, теперь это глава района. Он мен де бір компаниер отырамыз, ол кандидат науқтың несін, доктор, кандидат науқтың, по-моему, несі, по животноводству, не сельский хозяйство. Мен де ма, сен ученый, кандидат науқтың, может, сен біле бұрын, Саразман ее деген затты. Ну, а біз подозреваем, что Саразман деп, почему-то сен Саразман деп. Короче, қарына ойдан, Ставропольский крайдан, барған барға ері Саразман, бір адам білмейді. Мұнда бізде қолғанда Саразман зат екен білмейді. Уже это слово устарело и, значит, йойтылған. Еліксі уже күз, мына күзге не күзге таватын уже мен Москваға барыппын, командировка барыппын. Хабарын ескертті, шешпешелейміз де қаралды да. Амит бей не салай ағаларым деп салайсам сіз ба? 80-ші жылдарда. 81-ші мен 82-ші жылдан соң шешпешелейміз деді. Сіз мында Қайырбек сұрайды, Казаков Қайырбек деп мен байрады аға. Майда, сен дейді, Саразман дейді, таңдашы сонма білдің бе дейді, майда. Москва варяқсын дейді, мен ұрға айтқаманды, Москва варяқпан, деп деп сон айтсам екен, а то ұят, не деп, ана как без родный дейді, атын білмейміз, тамғамыздан. Сон мұна айтады ма, а сен сон білмейсі ме дейді, сон Саразманды? Мен айтсам, білмеймін, а сен білесіз де дейді, білмейді, сіз де білмейсіз де біреуізді. Неге дейді? Оны үйтөшті мен дейді, ана Толиктің өзі өлет дейді. Толик дейтаным, Мадина деп қызы бар, қызыл тоғайда тұрады. Сон баласы Толик деп, кішкей бала. Осы өлі ана, неде, су ұшпада, өзінің үш баласы бар, сол баласы. Сон кішкей деке бала, кастролының басын қапқа шетін, рул етіп, сызымын ойты, Саразман деген зат, Толик сында кешті, ана жүж деп келіп, артыман янасып, машин болым янасып, ұштып тармайды деді. Сонан сол Толик, Саразманды көрсетші қалып балам, Саразманды көрсетші дейді. Ана деп, виноградник тасында білеміз деші, деп барады деп, асаға көрсетті. О, асаға Саразман екен мен сол заманды Саразман дейтін білген дейіп бар. Деп бармама көрсетті асаға. Ау ма дейді, ашы. Сол манды, Амит Биярдан елден, біраз сіз ескен, қай бір бала айтады дейді. Сол Мадина қызы, неттен ана бұл, Пол Юаданда. Мен айтам, Мадина деп бақырамын Қайырбектің қызына. Қара шығаш та не қызы? Ау, шығады анан. Мен айтам, асаға зат деп айтады, аға деп, сізді қызыл тоғайды қайтып айтады. Саразман дейді анау. Ойланам, анау сұ Қайырбек беріп подкол өтіп, нетем екенім, нәр шешпеш өмей, соны артын ақырын деме отырдымды, машинге соқтым анау тоғайға. Тоғайға барманда, анау машин сататан, сатып үйретен бір яспар анау. Үшім анау қызыл тоғай Анамынан сөйлеп, мен айттым, мына нелер нарком, сіздің зат Саразман дейді, ну, дұрыс Саразман дейді. Саразман деп қызыл тоғайды айтылатын,
артына кайтып келдим де, ии сонун кимден сураймын, саразман экенсиң, неден этимин? Москвага келемин, сол очередной неге сол командировка, мен сол Васия Грамова сый. Ну что ты узнал там, что и саразман как ты? Мен этого да узнал. Что это? Что это означает, дин майдан? Мен этого это аса деймин. Аса? Да. Ты знаешь, ты саразман, ты наш первый донской атаман, дин. Саразман. Первый наш ты донской атаман, дин. Ана журнал «Дон» дейді, анды маған шығарып берді. Это я тот раз тебе не дал дейді. Вот мұндарын оқыды, ана журнал «Дон»да жазылған сол саразман там, ана деп берді. Ну, мойында қашыма, несімен, ну, жөн нетілген. Ал саразман деп сол нетеді. А, бізім қартларымыз дегеріміз айтатан еді. Что, не, сол мұна, мұна, ну, ана саразман несі, не келетті. Жазыптар көшіп келетті, Балтамырзаға кенттан да. Ең икон атамыз, Eşterek'in elinde kız, hanın kızına kaçkan dedi. Sarazım'ın hanın kızına kaçkan dedi. Sonra işte varlıklar kartların arasında var zaten. Sonra gönderin etken, sonra o şimdi buna, onu kim biraz genetik iski kaydıyken, bu Sarazman denir. Sonra zaman bana başlayacak. Вот поэтому он идет туда, разорит это осинное гнездо, деп не шыққан дейді. Ана казачинелер, они же не подчинялись, Россияда не подчинялся и Ордаға да не подчинялся. Сол ортасын тұрған, соны ойлайды. Оннан соң уже мен уже донған неге уже мен казачествадан еді біз Иса Капаев пен неме бір басталыпты. Поляза біздің етпеңіз та, қазақ етпеңіз та, бізді етіңіз та, фактически бізді терский казақ неде мені любой ауылларды, қарттарды неде карточкелер бар болса, тұқы деп тұралар апелектерінде. Қазақтардың мені суштеткені бізде өзі ойлап конная милиция депті біздің генералдарымыздан енді белгілі вот бізде казачество болған ойда а фактически оның казачествоның несі ол ана еще міне сөйле государстволар мұны құралғандардан да алдын одан ноғайдың несі ноғайда значит кеспісі кеспісі дейтінім специальность Қазақ деген ол фактически по большому счету специальность. Олар ауылдармен нетеді, жиылысып ауылдармен. Сөйлеу тілмен айтқан заман да зарабатқа кетеді там оны ауыл жиылады. Ауыл жиылады да, міне сбор ес ауыл деп айтады, ауылдың иесі деп сол нетеді. Соның ішінден айырадылар иконнерін ата деп, атаман дейді анымын. Оны соңына мынау қош қошым дейді қошты қош атаман дейді мына кошевой атаман дейді көшірілгендер ес ауыл кошевой атаман дейді атаман ноғайдың сөзі бұрыннан келген сол солай соны көшіп кетеді мұндар мына неде мында ауылда несі қалады олар мына ақ қаз дейді аналар это узаконенные белые гуси ана дикие гуси деп те айтатындар бар наемниктерге анаыалы ақ қаз деп соның настоящий несі ана соның потомоклары ақ қаздан потомоклары сөйтіп бізде ноғайда басқа милеттерге көрі басқа милеттер есіп письменно қалдыратын болса допустим летописец мынаунадай қалдырған мынаунадай жазған мынаунадай жазған деп жазып ол жазылып қалдыратын болса бізде ноғайда ауызлама нететін бұл міне тауарықтарым тарихларымыз біздің тауарық болып міне ауызлама айтылады сол бір бірінің айтып бір бірінің айтып сол баратын бұл несі Соға көріп, соға ауызлама поэзиямыз немізде бір конаны эпослар нелер қалдыларды, мені сөйлі ерлар мен елер мен сөйлер бар язылады. Аудана тарихымыз, берілетен тарихымыз, көп ерді неткен, деп қараған заманда шығады ол. Ауызлама айтылған тарихтан шығады, подтверждение табады европейский мені путешественниктерден, арабский путешественниктерден, қайдан білейін, турецкий путешественниктер. Со қайерде сол жазбама жазып, қол жазбама неме жазып қалдырған нелерді, мұны сөйле ол табыла шәкілігін табады өзінің. Сөйле орысша айтқан заман подтверждение. Біздің мына ауызлама немізді сол историямызды тарихымызды соның себепті көп заттарды міне деп алып қарамын тектіреуін бүгін колхоздың заманлары болдылар дейі міне қайдан білейін раскулачивание болды переселениелер болды анадай нелер болды ол көп жерлерде жазылмайды кім сенің барбар кейпіңіз деп қарайын деді а деп бір бірлеріне хабарларымен айтылғандар ол заттар көтеру заттар бар міне сен как журналист барып тергеймін десең сол қазақ тілінде міне барып қарасаң бұрынғы атайлардың несі қараң десеші дедушкалар прадедушкалар мұнда қазақ бармаған қазақ шықпаған несі жоқ мұнда ауылдар жоқ міне сол еркен халықтарымыз нетіміз иә міне мұнда бекжарып деп болған мұнда мынан шыққан кивалов деп ол міне ол ана кивалов дейтін сотник болған ана біреуі
da oşum sonra neyse o diki divizyadan etkiler onu. Onu ekevi olup anda 40 adamda kılıçman kovalap sonra yani 40 adamda ekevi olup sonra arvunlar karun ne de sunar yana ayda ketken etkendi mi? Ana kadar varsa yani cuma kulüpler var. Yaktan neyzer var. Bana kop ne Kazaklar. Kazak çıkıp ketken kızal yapmasa kızalmaya gerek. Yarlı karu yok. Neyse, anda kalındı. Kız tuğsa alın kız tuğsa hayırlı olsun 40 duvarın dediler. 40 duvarın diyen kop. 40 tane yeme ne bize de sorup de. A kop ne de böyle kalına verenler kızına. Aşırıbısı kızda alayak için, ötende baydın kızına alayak için, ötende khanlı kızına alayak için, kısen kalın bulmaları. Ondan sebepte kazak şırıp kete tam bunlar zarabatka. Onu putat ederler, abreklerimin. Abrek titan o, uça tonav yürütan, tonav yürüdü. O, bunu şart da böyle söylediğinde ben banditizm şırıp ketkenir. Patnaşin yok, nege. Abrek bulmağı oladı, ona, bana, kimde, hobbe, Robin Hood de olup, ne de olup, bana sonra nelerde şartan diyor. Onlarla da abrektip, son dediklerle de gitme olanlar. O regional uğramıyor. Biz Nogay olup, millet olup, biz Evrazizki halk olmanın sebep. Ağır bir yerde biz kötü yerleri karinmoy mu sağlı yerleri? O dene son dey nelerden yaşamada unutulatan. Yine son dey alimet baylanıslar tabladılar bizim yarasaklı yaşarlı yurtumuzda. Bizim Nogay'dan tarihi bay, alimet ekeni tağı da bir geri seyirsin mi bulmaysın. Kıyı götürsen, kıpşak şağar degen taqpaq qasap, terin qassan Nogay'dan atı, awelgi danqı, sözü şıqbay bolmaydı. Байлы радио тыңдаушылар, соңғы ман тарихтың бетлерін ақтарып деп аталған радио беруіміз соңына келді. Яхшы қуанғаныңыз.